Дәл осындай жағдайды ақтаулық тұрғындар да басынан кешіріп отыр. Ақтауда жаңа үйге кірген 200-дей отбасының жылусыз отырғанына бір апта болды. Жауапты мамандардан көмек болмаған соң редакциямызға арызданды. Тұрғындардың қыркүйекте пайдалануға берілген Керемет атты тұрғын үй кешенінің сапасына көңілі толмайды, үйдің аты затына сай болмай тұр. Анаргүл Нұрасылова балаларын күні-түні осылай қабаттап қалын киіндіруге мәжбүр. Үйдің іші қара суық. Кеңгіде электрпештің жылытуға шамасы жетер емес. Керемет тұрғын үй кешеніндегі 360 пәтердің барлығында жағдай осындай. Тұрғындар жылыту маусымы басталғалы жылуға жарымаған. Бастапқыда жылудың қысымы баяу берілді де, артынша мүлде тоқтатты дейді тұрғындар. В этом доме живу всего лишь один месяц, но... Менің бұл үйге көшіп келгеніме бір ай ғана болды. Келгелі проблемадан көз ашпадым. Енді міне бір аптадан бері жылу жоқ. Тоңып отырмыз. Ол аз болғандай үш күннен бері ыстық су да келмей қалды. У меня дома трое маленьких детей. Кешелі бері күн қатты суытып кетті. Үйдегі үш балама қиын болды. Бірінен соң бірі жөтеліп, ауырып жатыр. Кирилла большими этими, да, мынандай аралық қашықтар үлкен. Балдарын бас сияды. Тұрғындар үйдің сапасына да наразы. Балкондары толық қоршалмаған. Ұясындағы көлік тұрағы да бітпепті. Ғимарат қабырғасының кей жерлері жарылған дейді тұрғындар. Біздің ауламызға кіріп келатқанда, мына жан жақта үйіліп жатқанына мусор. Айт мусорды көрген кезде вообще өзіміз мына үйімізде осы үй тұрып жатқанымызға ұяламыз. Бұл үйді бізге застройщик сатқан кезде элитный үй деп бізге сатты. Облицовка кафельдердің бәрі түсіп жатыр. Ішіндегілер түсіп жатыр. Мы сараймыз өзіміз сыйлымызбен, шамамыз келгенше видеонаблюдениемізді қойып, домофонымызды қойып, өзіміздің тұратын боласы есіктерімізді жауып, күн сайын тартып, резина бірдемелерімізді клейт етіп, есік қатты соқпасын деп. Сондай сөйтіп істеп жатырмыз, енді бірақ та білмеймін де. Арғата басқа біреулер де өзінің мойнында болу керек шығар. Элитті үй санатына жататын тұрғын үй кешеніндегі 5 үйдің екеуі қыркүйек айында қолданысқа берілген. Мұндағы пәтерлерге қызмет көрсетуші компания өкілдері жылу мен ыстық су мәселесінің алдағы аптада шешілетінін айтып сендірді. Температура түсіп кетті, перепад давление жоқ. Подачада да 7 давление көрсетіп тұр, обратныйда да 7 давление көрсетіп тұр. Яғни циркуляция жоқ. Домда сондықтан жана домда отопление жоқ, ыстық су да жоқ. Сол себептен. Оны кіжіса мекемесімен бірігіп, қазір сол нені қарастырып, іздеп жатырмыз. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, қорытынды жаңалықтар Ақтаудан.